Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданындағы кен байыту комбинаты қайта іске қосылады. Бұл зауытта бұрын тантал, лития және ниобия сияқты өте сирек кездесетін металдар өңделген. Алайда 20 жыл бұрын өндіріс тоқтап қалды. Зауыт орналасқан Асубұлақ кентінен де ажар кетіп тұрғындар жан жаққа көшіп көп қабатты үйлердің көбі қирап қалды. Енді жаңадан келген инвестор мемлекеттің қолдауы арқасында комбинатты қайта жандандырып, кеншілер ауылында көлемді жұмыс бастамақ. Олжас Керейхан сөз алады. Наверху 4 этажа это были живые, жилые. А это у нас было прекраснейшее АТС. Жасы 70-ті желкелеген Нина Соболева кеншілер ауылында қандай инсан қай жерде болған бес саусағындай біледі. Қазір көбісі бос тұр. Кен байыту комбинат жұмыс істеп тұрған кезде тек Асубұлақтың тұрғындары емес, білікті мамандар бүкіл кеңес одағынан шақырылды. Сол кезде Менделеев кестесіндегі 36 элемент осы жердің өзінде өңдеп экспортқа жөнелтілді. Біз шынында да Менделеев кестесіндегі металдардың үстінде тұрып жатсақ, ол мемлекетке әйтеу бір керек болар деген үмітте болдық. Сол үшінде жергілікті халық ешқайда көшпеді. Енді комбинат қайта қосылса, тұрғындардың үміті шынақталғаны. Асубұлақтағы тау-кен комбинатын облыстағы ірі экономикалық кешендер тізімінен 20 жыл бұрын алып тасталған. Осы уақыт аралығында бірнеше инвестор ауысты, алайда өндіріс өрге баспағандықтан жұмысшылар басқа жаққа кетуге мәжбүр болды. Комбинат жұмыс істеген 1970-80 жылдары Асубұлақтың тек өзінде 14 мың халық тұрса, бүгінде осы маңдағы 3 ауылдық округті қосып есептегенде тұрғындардың саны 3 мыңнан аспайды. Қазір кенттегі отбасылар негізінен мал ұстап тіршілік етіп отыр. Дегенмен жергілікті халық метал өңдейтін комбинаттың жұмысының қайтадан жандануынан үлкен үмітті. Қазір кентте халыққа қажет барлық әлеуметтік нысандар жұмыс істеп тұр. Соңғы жылдары еліміздің оңтүстік өңірлерінде көшіп келіп жатқан отбасылар да бар. Халықтар біршама көшпей отыр, өйткені бұл жерде аурухана бар, өрт сөндіру бөлімі, үлкен жаңа аудандық орман шаруашылығы, мектебіміз бар. Енді негізгі үмітіміз комбинат ашылып кетсе, халықтар да келіп жинақталып, ауылдың келбеті де түзеліп, жақсы болып қалар деген үмітіміз зор. Тұрғындардың үміті ақталатын түрі бар. Жаңадан келген инвестор геологиялық бақылау жұмыстарын бастап кетті. Кейін толық қуатына көшкен кезде комбинатта жылына 300 мың тонна сирек кездесетін металдар өңделеді. Сирек кездесетін металдарды терең өңдейтін мұндай зауыт елімізде жоқ. Сондықтан оны тезірек іске қосу керек. Одан соң комбинатта жұмыс істейтін түрлі мамандарға баспана қажет. Сол үшін біз осы жерде көп қабатты бір үйді сатып алып жөндеуден өткіземіз. Ал мемлекеттік бағдарлама бойынша еліміздің оңтүстік өңірлерінен отбасылар да көшіп келеді. Инвесторлар комбинатты қайта жарақтау үшін алғашқы кезеңде 80 миллион теңге жұмсады. Енді мемлекеттен 2 миллиард теңге несие алу жөнінде келісім жасалды. Бұл қаржы кенді жаңа технология өндіріп, кенттің инфрақұрылымын жөндеуге жұмсалады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.